Сәлем, достар! Пойызда жүргенде осындай ыңғайлы, ыстық суықты сақтайтын құрылыс материалымен қапталып тігілген сумкамен таныстыра кетейін және бұл сумканың ішіне не сыйғанын көрсетейін. Мынау ашытқысыз дайындалған нан және алма қосылған Нұрилетім, 2,05 бутылка, оның ішінде айран және шай бар және колбаса мен құйрық майымды өткенде дайындаған салып алдым және ірімшік қосылған құймақтар. Достар, бұл сумканың бір үлкен плюсы: ыстықтай салсаңыз ыстықтай, суықты суықтай ұстап тұрады. Оларды көп орын алмау үшін жаңағы бір реттік пайдалануға берілетін ыдыстарға саламыз. Төменгі жағында осындай шайлер, майлық және дәрумендеріміздің барлығы сыйып кетеді. Менен лайфхак пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып, өз достарыңызбен бөлісуге ұмытпаңыздар. Және бір лайфхак болсын: осылай әдемілеп крышкалардың үстіне турап орап алсаңыздар, әдемі ұсынатын боласыздар. Ас болсын бізге!